Мемлекет басшысының жаңа жылдық ақ тілегімен тарту таралғысын солтүстік қазақстандық оқушылар да алды. Мерекелік шыршаға оқуда озат, қоғамда белсенді, ата-ана қамқорынсыз қалған және аз қамтылған 200-дей бала қатысты. Кішкентай қонақтар президенттің құттықтауын тыңдап, театрландырылған көріністер тамашалады. Сонымен қатар Аяз ата Ақшақармен бірге шыршаны айналып ән жырдан шашу шашты. Салтанат соңында жаңа жылдық үздік киімдер анықталды. Қазылар алқасының шешімі бойынша тәуелсіздік ханшайымына тең келер ешкім болған жоқ. Мен осы шыршаға тәуелсіздік монументін киіп келдім. Өйткені біздің еліміз Қазақстан. Менің ең үлкен арманым ата-анама көмектесу. Осы шыршаның қасындағы мерекеден басқа біздің балалар мектепте 8 станцияның дайындаған 8 станцияның іс шараларын тамашалайды. Оның ішінде боди-арт мастерскойы болады, семді фильмін тамашалайды, сосын тағы да басқа қызықты ойындармен ойнайды.